Hi everyone, welcome to Learn Easy English channel. In today's lesson, I want to explain how to use to, either, so am I, and neither do I. Please, before watching video, don't forget to subscribe my channel and keep watching. Сәлем достар, бүгінгі видео сабақта to, either, so am I, and neither do I сөздерінің сөйлем құрау барысында дұрыс қолданылуын үйренетін боламыз. Естеріңізде болса, алдыңғы видео сабақтарда осы to, either және neither сөздермен өткен болатынбыз, ал бүгінгі сабақта олардың басқаша қолдануына тоқталамыз. Алдымен видеоның соңына дейін қарауларыңызды сұраймын, және де каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар. So, to and the either. We use to and the either at the end of a sentence. Алдымен to және de either сөздері бұл екі сөз сөйлемнің соңында кездеседі. Біз to сөзін болымды сөйлемдерде, яғни позитивный сөйлемдерде қолданамыз. Ал қазақша мағынасын қазір мысал келтіру барысында түсіндіретін боламын. Мысал үшін I'm happy too. Мен бақыттымын, мен де бақыттымын. Яғни екі адам бір зат туралы айтатын кезде осы to сөзі қолданады. Яғни мен де, сен де, ол да, біз де деген мағынаны білдіреді. Тағы мысалға келетін болсақ, I enjoyed the film. I enjoyed it too. Маған фильм ұнады. Екінші адам, маған да фильм ұнады. Яғни екі адамның бір затты айтатын кезінде қолданылады. Mary is a doctor. Her husband is a doctor too. Mary дәрігер, оның күйеуі де дәрігер. Яғни to сөзі болымды сөйлемдерде және де сөйлемнің соңында кездеседі. It rained on Saturday. It rained on Sunday too. Сенбі күні жаңбыр жауды, жексенбі күні де жаңбыр жауды. I'm tired too. Яғни екі адамның ойы бір жерден шыққан кезде қолданылады. Келесі either сөзі. Either сөзі бұл болымсыз сөйлемдерде сөйлемнің соңында кездеседі. Яғни I am not, is not, cannot, don't, doesn't деген сөйлемдерде. Мысал үшін I'm not happy either. Мен бақытсызбын, мен де бақытсызбын. Яғни I am not happy too деп айтпаймыз, I am not happy either деп айтамыз. Келесі мысал I can't cook either. Мен тамақ пісіре алмаймын, мен де тамақ пісіре алмаймын. I'm not hungry too. Менің қарным аш емес, менің де қарным аш емес. Келесі мысал My sister can't drive a car. She can't ride a bicycle either. Менің әпкем көлік айдай алмайды, ол велосипед те айдай алмайды. Яғни to және de either сөздері мен де, сен де, ол да, біз де деген мағыналар білдіреді. Екі жақ, екі адамның ойы бір жерден шыққан кезде осы to және de either сөздерін қолданамыз. To сөзін біз болымды сөйлемдерде, ал either сөзін болымсыз сөйлемдерде қолданамыз. Келесі so am I және de neither do I. So am I мен I am too синонимдес болып келеді, ал neither am I мен I am not either екеуі синонимдес болып келеді. Мысал үшін I'm happy, so am I. Мен бақыттымын, мен де бақыттымын. Яғни бұл да мен де, ол да, біз де деген сөздердің келесі бір синонимдес балама түрі болып табылады. I'm not happy, neither am I. Мен бақытсызбын, мен де бақытсызбын. I was happy, so was I. Мен бақытты болдым, мен де бақытты болдым. I was not happy, neither was I. Яғни бұл жерде бірінші адам қай шақта қандай көмекші етістіктермен сөйледі, екінші адамда neither so сөздерінен кейін дәл сол көмекші етістікті қолданады. Яғни so am I, so was I, so do I, so did I, so have I, so can I деген сияқты. Бұл жерде so'дан кейін бірінші көмекші етістік тұрады, екінші зат есім тұрады. Яғни so am I болады, so I am болмайды. Ал енді бір-екі мысалдарға тоқталатын болсақ, I was late for work today, so was John. Мен бүгін жұмысқа кеш келдім, so was John. John да жұмысқа кеш келді. I work in a bank, so does my father. Мен банкте жұмыс істеймін, менің әкем де банкте жұмыс істейді. We went to the cinema last night. Did you? So did we.
Біз өткен күні киноға бардық, солай ма? Біз де бардық қой. Яғни екі адамның ойы бір жерден шыққан кезде қолданылады. Келесі neither am I. Бұл I am not either сөзінің балама түрі, яғни синонимдес түрі. Мысал үшін, I haven't got a key. Менде кілт жоқ, neither have I. Менде де кілт жоқ. Anna can't cook, neither can Tom. Анна тамақ пісіре алмайды, Том да пісіре алмайды. My brother doesn't eat meat, neither does my mother. Менің ағам ет жемейді, менің анам да ет жемейді. Келесі мысал, I have been to Rome, so have I. Мен Римде болғанмын, мен де Римде болғанмын. I want to go home now, so do I. Мен үйге қайтқым келіп тұр, менің де үйге қайтқым келіп тұр. I will be late tomorrow, so will I. Мен ертең кеш келемін, мен де ертең кеш келемін. Яғни байқап тұрғандарыңыздай, бұл жерде бірінші адам қай шақта қандай көмекші етістікпен қолданылды, екінші адамда so do I немесе so will I деп бірінші адамның қолданған көмекші етістіктерімен жауап береді. Келесі мысал, I can't play the piano, neither can I. Мен пианино ойнай алмаймын, мен де пианино ойнай алмаймын. Яғни neither so'дан кейін бұл жерде көмекші етістік тұрады, одан кейін барып зат есім тұрады. Neither can I деп айтылады, neither I can деп айта алмаймыз. I didn't buy a newspaper, neither did I. Мен газет сатып алған жоқпын. Мен де газет сатып алған жоқпын. I haven't got any money, neither have I. Менде ешқандай ақша жоқ, менде де ақша жоқ деген сияқты. Сөйлемдерде осы either, to, so do I, neither do I деген сөздерді қолданамыз. Сіздерге осымен бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Яғни to және де so do I сөздері болымды сөйлемдерде қолданылады, яғни екінші адаммен келіскен жағдайда қолданылады. Ал either және де neither do I сөздері болымсыз сөйлемдерде қолданылады. Ал енді бұл сөздердің тағы да бағана айтып кеткендей басқа мағыналар бар. Ол туралы видео осы каналда бар, қарап шығуларыңызға болады. Ал енді осы сабаққа байланысты сіздерге кішкене тапсырма бергім келіп отыр. Тапсырманы орындап, жауабын комментарияға жазып кетулеріңізді сұраймын. Okay, for example, you are talking to your friends, write true answer about yourself. Where possible, use so, I or neither I. Look the examples carefully. Your friend, I'm tired. You can answer, so am I or I'm not tired. Your friend, I can't play tennis. You can answer, neither can I or I can play tennis. So, I'm learning English. What about you? I can ride a bicycle. Oh, I like dancing. I don't like cold weather. I slept well last night. I don't go to the cinema very often. Now, your answer. Сіздерге тапсырма түсінікті болды деп ойлаймын. Өз жауаптарыңызды комментарияға жазып кетсеңіздер, сіздердің кері байланыстарыңыз мен үшін өте маңызды. Және де видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Каналымызға жазылып, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар.